Алматыдан Әсел деген қыз табу керек. Түсіндім. Кімсіздер сіздер? Не керек сіздерге? Әпкеңнің мекен жайы керек болып тұр. Өткенде сенің әпкеңмен танысқан болатынбыз. Танысқан кезде өзімнің бай екенімді жасырып, кішкене қарапайым етіп көрсеткен ғой. Әсел бай балдардың компаниясында жұмыс істеген. Мажориктар мына жерімде тұр. Байдың балаларына шашып кеттім. Байдың балдарының бәрі бірдей емес қой. Сіз де байдың баласысыз ба? Жоқ, мен қарапайым қазақтың қара домалақ баласымын. Что это? Что, турчанка, да? Че, güzel, а? Түркияда танысқан жігіт әлі хабарласпады ма? Әлі хабарласпады. Сізге киім ауыстыру керек сияқты. Педиатрға ұқсап ба? Өте қарапайым педиатр. А сен, братан, точно байсың ба? Жағдайың жақсы ма өзі? Қиналып қалып жүрме ертең өзің дегенім ғой. Қандай совпадение! Мен сізді көрем деп мүлде ойламадым. Сіз туралы көп естіген деп айта алмаймын. Мне хочется найти красивую, добрую, еще которая умеет водить сама и ставить уколы. Мен саған құрт алып келіп қойдым, кешке келіп алып кет. Прям до того құрт беретіндей араласып кеттіңдер ма, не?